Белгісіз бәзбіреулер белгілі абайтанушы Алаштың соңғы тиығы Қайым Мұхамедхановтың зиратындағы құлпытасты қиратып, қақ ортасынан сындырып кеткен. Бұл ғалымға көрсетілген құрметсіздіктің басы емес. Бұдан 10 жыл бұрын өзі тұрған үйінің қабырғасына қойылған ескерткіш тақтаны да қаскөйлер сындырып кеткен болатын. Дәл сол жылы ғұламаның бейнесі кескінделген бейіттегі мәрмәр тасты жұлып алып, жерге тастап зираттың темір қоршауларын ойрандап кеткені талайдың жағасын ұстатып еді. Бұл тасты қандай тас жүрек сындыруы мүмкін? Мән-жайды бірге білейік. Ұрпақтың бетіне қараудың өзі маған қиындау болды. Қалай деп? Түсініксіз жағдай. Семейлік ақын, алаштанушы, әрі Қайымның шәкірті Құсмілия Нұрқасым бұл оқиғаның бірінші рет емес, дәстүрлі түрде қайталанып келе жатқанын көріп, қынжылатындығын айтты. Биыл көрнекті ғалымдардың бірі, абайтанудың негізін қалаушы, мемлекеттік сыйлықтың иегері, қоғам қайраткері Қайым Мұхамедхановтың туғанына 105 жыл толады. Осындай атаулы жылы Семейдегі ғалымның бейіті тағы да белгісіз себеппен вандализмге ұшырады. Ол мүмкін емес, мынандай мұрамырдың өзінен өзі тұрып, бұл жерде басқадай қозғалыс жоқ. Жел оны жаңа қиратады деп айта алмаймын. Қолмен жасалған дүние. Мысалы, Шыңғысханның зиратының белгісіздігі, Қабанбайдың зиратының төңірегіндегі айтылып жатқан проблемалар. Солардың барлығы тарихта аруақты қорлау деген болған. Мұны вандализм деп айтуға келмей тұр. Және бұл бірінші рет емес, және бірнеше рет қайталанып тұр. Ал енді осының алдындағы неменеде мынаның айналасын күл қылып тастаған, бір зиратқа тиіспеген басқа. Басқа бір зираттың ештеңесіне қозғалмаған, тиіспеген. Тек қана жаңағы Қайымға. Дүниеде бір бітірген шаруам, өзімнің тіршілігімдегі Қайымға ескерткіш қою. Сол уақыттың өзінде де осы жасырын телефондар болды. Қайым, сенің кімің еді? Оған немен ескерткіш қойып жатсың? Бәлен түген деген. Угроза қысқасы. Оны да жаңағы басымыздан өткердік. Бірақ соған қарамастан бүгінгі күні ертісіне Қайым қасқайып қарап тұр. Үлкен көше берілді. Жақында әлеуметтік желіде ескен бұл оқиғаның шешіміне көпшілік алаңдаулы. Абайтанушының қабірін қала басшылығы қалпына келтіретіндігін мәлімдеді. Қала әкімі Нұрымбет Сақтағановтың Facebook жазбаларындағы пікіріне көз жүгіртсек, әкімдік жақын арада ғалымның қабірін қалпына келтірумен айналысады.